қоймасындағы 300 тонна тұқымдық картоп расуа болған Шығыс Қазақстандық кәсіпкерге мемлекет тарапынан ешқандай өтем жасалмайды. Ол тек ұзақ мерзімге берілетін жеңілдетілген несие алып, ісін жалғастыра алады. Шемонайха ауданындағы кәсіпкердің қыс бойы сақтаған көкөнісі шіріп жатқаны жайлы бұған дейінгі хабарларымызда айтқан едік. Алыстан қарағанда мына қойманың ішін шөп басып кеткен сияқталайды. Бұл үйіліп жатқанның барлығы қап-қап картоп, әбден өсіп өніп кеткен, шіріп су болып ағып жатқанында бар. Қанша еңбек зая кетті. Кәсіпкер Омарқан Баяндиновты қапаландыратында осы. Пропал труд, и, конечно, это негативно как-то сказывает. Қоймадағы көкөністі жыл сайын көктемде Түркістан облысы мен Шымкенттің шаруалары сатып алып кететін. Биыл жарияланған төтенше жағдай мен карантиндік шектеулер салдарынан олар өлкеге жете алмай қалды. Азық-түлік тасушыларға жасыл дәліз ұйымдастырылса да кейбір қиыншылықтар болды дейді олар. Ал аяқ асты көптеп сатып ала қоятын басқа тұтынушы табылмаған. Картоп лезде бұзыла бастайды. Сөйтіп екі айда кәсіпкер 13-15 миллион теңге шығынға ұшырады. Біз ешкімнен ақша сұрап отырған жоқпыз. Біреуді кінәлаудан да аулақпыз. Дегенмен жоқ дегенде жеңілдетілген ұзақ мерзімге несие берілсе жақсы болар еді. Өйткені табысты айтпаған күннің өзінде күзге дейін айналымға түсетін қаражатымыздан қағылдық. Еңбегіміз еш кетті. Шаруашылық өкілдері бұл 300 тонна тұқымдық картоптың тым құрығанда 100 тоннаға жуығын іріктеп тазалап әлі де іске жаратуға болады деген үмітте. Тек оған ұсыныс болса. Картоп міне іші сары картоп, қара сары деп тоқ, қара сары картоп, темный желтый дейді ғой. И іші сары, мягкий желтый. Карантин кезінде кәсіпкер шығынға шаш етіктен батса да мемлекеттен өтем жасалмайды. Өйткен оған негіздерген ешқандай заңды құжат жоқ. Ал қалап жатса, өзі айтып отырған жеңілдерге несені алуға құқылы. Дәл осы төтенше жағдай кезінде ауыл шаруашылық саласын қолдау үшін жеңілдетілген несие беру мақсатында 100 миллиард теңге бөлінді. Оның шамамен 8 миллиард теңгесі Шығыс Қазақстанға тиесілі. Фермер может рассчитывать на получение. Фермер жеңілдетілген несие алып айналымға жұмсай алады. Ұзақ мерзімді несие 5-6%-пен 10 жылға дейін беріледі. Негізінен қандай шаруашылық иесі болсын, үлкен тәуекелмен жұмыс істейді. Тек карантиндік шектеуден емес, кез келген табиғи апаттан аяқ асты шығынға ұшырауы мүмкін ғой. Ал жалпы төтенше жағдай кезінде біз осындай қиындыққа тап болдық деп, бұл кісілерден ешқандай шағым түскен жоқ. Әзірге шаруалар қарап отырмай қам жасап шірей бастаған өнімді Өскеменге тасымалдауда. Іріктеп, әлімдісін сатып көрмек. Мінекей дәл қазір бұл жерде таң атқаннан кеш батқанға дейін картоп іріктеліп жатыр. Осы жұмыспен 3 бригада айналысып жатыр екен. Олардың айтуынша мынадай бір қап картоптың тең жартысына жуығы жарамсыз болып шығып жатыр. Бірақ осының өзі жоқтан бар дейді олар. Өйткені тазаланған жарты қап картоп ысырап болғанша оны өткізіп тұтынушыларға іске асырған абзал. Қазір осылай амалдағанның арқасында 30 тонна іріктелген картоп сатылыпты. Енді мінекей тағы 2 тоннадан астамы тазалануда. Бау-бақша кеш салынатын шалғай аудандардан сұраныс болғанмен жеткізу жағы қиын. Сондықтан әзірге өнім тек маңайдағы саяжайшыларға арзан бағада таратылып жатыр. Эльмира Ахмедова, Дмитрий Пыхтин, Шығыс Қазақстан облысынан, хабар 24.